2015 жылы еліміздегі мектеп оқушылары арасында Барсиада өтетін болады. Бүгін парламент сенатында спортты дамыту мәселелеріне арналған үкімет сағатында мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы осылай мәлім етті. Үкімет сағатында шешімін таппай жүрген проблемалар да көтерілді. Қазіргі таңда елімізде спорттық ғимараттар жетіспейді. Сондай-ақ балаларға арналған аула клубтары саусақпен санарлық. Ал дене шынықтыру пәні мұғалімінің жалақысы мардымсыз. Осы мәселелерді шешу керек. Десе де спортты дамытуға мемлекет тарапынан барынша жағдай жасалып отыр, дейді депутаттар. Дене шынықтыру және спортты дамыту үшін қажетті құқықтық базаның Қазақстанда қалыптасқанын айтқанда жөн. Соңғы жылдар ішінде спорт инфрақұрылымдарын дамытуға және халықаралық деңгейдегі спортсмендерді дайындау бойынша белсенді жұмыстар жүргізіліп жатыр.